Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмасым Сабеков. Алдымен бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Балқаш қаласының тұрғыны көршісінің хаски тұқымдас итін иесінің көз алдында пышақтап өлтірген. Ашулы еркек мазасын алған төрт аяқтыдан осылайша құтылмақ болған. Абай Тапар бағытындағы тас жолда жантүршігерлік жол апаты орын алды. Жол-көлік оқиғасы үш адамның өмірін қиды. Қарағанды облыстық күзет басқармасы Абай қаласының қарияларын құттықтап қайтты. Қарттар күніне орай қайырымдылық шара ұйымдастырып, көтеріңкі көңіл-күй сыйлады. Балқаш қаласының тұрғыны көршісінің хаски тұқымдас итін иесінің көз алдында пышақтап өлтірген. Ашулы еркек мазасын алған төрт аяқтыдан осылайша құтылмақ болған. Зардап шегушінің айтуынша, бұл көршісі екеуінің арасындағы алғашқы кикілжің емес. Бұған дейін де үнемі тиісіп, дөрекілік көрсетіп жүрген азамат ақыры осындай қадамға барды. Виталий Еремин төрт аяқты досын осы қарғыбау мен альбомдағы суреттеріне қарап еске алуда. Нану есімді хаски тұқымды итінен қалған естеліктер осы ғана. Виталий отбасы үшін ерекше тұқымды ит балаларындай болып кеткендігін айтады. Үш жасар итін көршісінің әйелінің көз алдында пышақтағанына әлі де болса айыға алмадым, дейді зардап шегуші. Кішкентай күшік болған кезде алдық. Нанук деген есім бердік. Отбасымыздың бір мүшесі болды. Адал, бос үре бермейтін ит болатын. Ешкім бұрын соңды шағымдан баған ет, бірақ бір адамның көзі түсіп жоқ қылды. Қандоқиға осы подезде орын алған таңғы серуенен кіріп келе жатқан итке көрші жігіт пәтерінен атып шығып шабуыл жасайды. Мойны мен бүйірінен үш рет пышақ сұққан, бір соққы өкпесіне тиген. Жарақат алған ит сол күні 10 сағаттан кейін ветеринарлық клиникада көз жұмған. Бізге бірнеше рет қоқан-лоқ көрсетті. Сенің итіңді бір күн өлтірем деп ашық айтты. Демалыс күні итімізді пышақтап, әйелімнің артынан қуыпты. Ұстап аламын деп қорқытқан. Әбден шошынған әйелім үйге келуге қорқып, мен шақыртты. Иттің иелері көршісін тарапынан көрсетілген қоқан-лоққы бойынша 90 айында полицияға арыз жазғандарын айтады. Алайда ешқандай шара қолданбағандықтан нәтиже болмаған. Тек итті өлтіргеннен кейін ғана іс қозғалды. Енді бір аптадан кейін іс сотқа жіберіліп, қандай жаза тағайындалатыны белгілі болады. Аталған қылмыс бойынша қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 316 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалған, яғни соттың шешімімен жаңағы азамат 100 айлық есептік көрсеткішке тартылуы мүмкін, немесе қоғамдық жұмыстарға 180 сағатқа дейін, немесе 60 тәулік әкімшілік қамауға алынуы мүмкін. Алайда тергеу әлі жүріп жатыр, полиция күдіктіні күдіктіні әлі құрықтамағандарын айтады. Ал анасын айтуша күдікті ауылдағы туыстарына кетіп қалған. Айжырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осыған дейін жаңалықтарымызда көрсетілген Жұмағалиевтер отбасының соты жалғасуда. Бүгінде осы істі жүргізген судья мен прокурор белгісіз себептермен ауысып, шегіне жетіп қалған мәселені жаңа судья қайтадан қарастырып жатыр. Ал Жұмағалиевтің үстінен арыз түсірген Дархан Акишев пен жанындағы адамдар қамауға алынған. Сондай-ақ тергеушінің өзіне де дұрыс тергеу жұмыстарын жүргізілмегені үшін іс қозғалды. Назымбек Жұмағалиев, Дархан Акижановтың тобындағы адамдар алдымен жолдасы Дмитрий Болотовтың көлігін, дүние мүліктерін, жер учаскесін күштеп тартып алғанын айтады. Сонда Дмитрий Назымбектен көмек сұраған. Полицияның өзі қылмыскерлермен сабайлас деп қорқып, тәртіп сақшыларына шағымданбаған. Жұмағалиев досына көмектесіп, Дархан Акижановтарға жер телімін тек заңды түрде сатып алуын талап еткен. Ал Дархан Акижанов көп уақыттан кейін өзінің танысының салынып бітіп қалған үйі бар жер телімін сатып беруді ұсынған. Сол қаржы арқылы Болотовтың қарызын төлемек болған. Назымбек анасымен ақылдасып, ол үйді анасына алып беруге келіскен. Мама моя, получается. Анам мен жерді сатқан Сумағұлова нотариусын жасаған келісім шартын оқыды. Егеуі де келіскен баға бойынша қолдарын қойды. Ол кезде сатушы да бізде қуанышты болдық. Назымбек Жұмағалиевке қарызыңды төле деп ақша бопсалап сұраған. Бір автокөлігін тартып алып кеткен. Одан кейін Назымбектің өзіне анасына қоқан-лоқ көрсетіп, үйіңді мүліктеріңді тартып аламыз деп қорқытқан. Содан кейін Дархан Акижан 2 жыл бұрын сатылып кеткен үйдің иесін куәге тартып, сауда дұрыс жүргізілмей алдады деп жала жауып, сотқа шағымданған. Сонан барып Жұмағалиевтің үстінен алаяқты фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалып, Назымбек қамауға алынған. Сот барысында куәгер Коробков Акижановтар өзінің жерін алып қойғанын айтты және күш көрсетіп Назымбекке жабылған жаланы растауын сұраған. Осының алдындағы әділдік орнап, жаңағы Дегенова деген судья шығарайын деп отырған, ол белгілі болған уже. Біріншісі самоуправство, екіншісі ешқандай мошенничество жоқ, бұл азаматтық құқықта қарғалатын. Сенбеков қолдан жасаған деген әңгіме шықты тергеуші. Мінекей осы жағдаймен қазір осындай жағдай болып жатыр.
алдағы уақытта көреміз. Тергеуші айыпталушыға өз атындағы көлігі мен анасының атындағы жер телімін Дархан Акижановқа бермесе сотталасың деп қорқытқан Исламбек Жұмағали баласының ісі дұрыс қаралмай, заң бұзылған үшін президентке, президент әкімшілігіне, бас прокуратураға, антикоррупциялық комитетке арызданған. Сонымен қатар соттың аяғасынан өзгеріп кетуіне де байланысты тиісті орындарға шағымданған. Бүгінде заң бұзғандар үшін Дархан Акижанов пен тергеуші Сембековтің үстінен де қылмыстық іс қозғалды. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Абай Тапар бағытындағы тас жолда жантүршігерлік жол апаты орын алды. Жол көлік оқиғасы үш адамның өмірін қиды. Алдын ала жасалған болжам бойынша Toyota маркалы автокөлік жүргізушісі көлігін басқарылмай қарсы бетке шығып кеткен, артынша Kia автокөлігіне соқтығысады. Жол көлік оқиғасы 30-шы қыркүйек күні Абай Тапар тас жолында болды. Әуесқой бейне материалды екі темір тұлпардың сау тамтығы қалмағаны анық байқалады. Жол апаты салдарынан Kia маркалы жеңіл көліктің екі жолаушысы оқиға орнында көз жұмды. Ал Toyota маркалы көліктің жолаушысын ауыр халде ауруханаға жеткізілгенімен жансақтау бөлімінде бақилық болды. Екі темір тұлпардың жүргізушілері де ауруханаға жеткізілді. Аталған іс бойынша қылмыстық іс қозғалды. Абай Тапар тас жолында болған жол көлігі оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. 30-шы қыркүйек күні Абай Тапар тас жолында алдын ала болжам бойынша Toyota Mark 2 автокөлігінің жүргізушісі 90-шы жылғы азамат жол көліктің басқаруына ие болмай қалып, жолдың қарсы бетіне шығып Kia Cerato автокөлігімен соқтығысқан. Жол көлік оқиғасының салдарынан үш адам қаза болып, екі көліктің жүргізушісі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Бүгінгі таңда аталған факт бойынша тиісті сараптамалар тағайындалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Облысымызда жергілікті мемлекеттік басқару құрылымдарында өзгерістер орын алды. Жаңартылған құрылым туралы облыс әкімдігінде өткен аппараттық жиында мәлімделді. Аймағымызда енді мемлекеттік активтер мен сатып алулар басқармасы жоқ, ол мемлекеттік сатып алулар басқармасы болып өзгертілді. Жаңа құрылымда Мұрат Кадиков басқаратын болады. Сондай-ақ сәулет және қала құрылысы басқармасы да қайта құрылды. Енді ол құрылыс сәулет және қала құрылысы басқармасы деп аталады. Басшы ретінде осыған дейін құрылыс басқармасына жетекшілік еткен Бауыржан Исабаев тағайындалды. Экономика және қаржы басқармасы екі органға бөлінді, яғни экономика мен бюджетті жоспарлау басқармасына және қаржы басқармасына. Жаңартылған құрылымға мемлекеттік активтер мен сатып алу басқармасының кейбір міндеттері жүктелді. Нақты айтар болса, коммуналдық мүліктерді басқару атқарымы. Қаржы басқармасына Ольга Черняевская жетекшілік ететін болады. Аппарат жиыны барысында экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының жетекшісі де таныстырылды. Аталмыш лауазымға конкурстық іріктеу арқылы қабылданған 49 жастағы Ораз Тәуірбеков тағайындалды. Ораз Тәуірбеков осыған дейін Қарағанды облысы бойынша ревизиялық комиссияның мүшесі болған. Дәлірек айтсақ, мемлекеттік және үкіметтік бағдарламалардың орындалуын сараптау мәселесіне жетекшілік еткен. Аппараттық жиналыста басқармаларды қайта құрудың мақсаты олардың қызметінің нәтижелігін және тиімділігін жоғарылату екендігі атап өтілді. Қарағанды облысының тұрғындар еліміздің бюджетін 44 миллион теңгеге толықтырады. Бұл сома темекі өнімдерін қоғамдық орындарда және қолдануға тыйым салынған жерлерде пайдаланған үшін төленетін айыппұл. Аталмыш көрсеткіш жыл бойынан тәртіп сақшыларын жүргізген жұмыстарының нәтижесі болып табылады. Ағымдағы жылдың қаңтар айынан бері Қарағанды облысында тыйым салынған жерлерде темекі шеккен үшін 8077 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Заң бұзушылықтардың басым бөлігі тұрғын үйлердің подъездері, қоғамдық орындар, демалыс орындары мен мемлекеттік ұйымдарда орын алған. Атап айтсақ, мемлекеттік мекемелердің маңында темекі өнімдерін қолданған үшін 885 адам, оқу орындарында пайдаланған үшін 928 адам заң бұзғандығы үшін айыппұл төледі. Ал тәртіп бұзушылықтың басты нысаны тұрғын үйлердің подъезі болып табылады. Өйткені 5280 заң бұзушылық фактісі дәл осы орындарда тіркелген көрінеді. Тәртіп сақшылары болса, қала тұрғындарына темекінің зиянын айтпағанда, қалтаға да біраз салмақ салатын ескертеді. Себебі тыйым салынған орында темекі өнімін қолдану фактісі орын алса, үш айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. На сегодняшний день очень остро стоит вопрос по борьбе с курением. Бүгінгі таңда қоғамда алаңдататын өзекті мәселелердің бірі ол темекі өнімдерімен күрес. Әкімшілік кодекстің 441-ші бабында белгіленбеген орындарда темекі өнімдерін пайдалануға тыйым салынғандығы айтылады. Егер де осы ережелерге бағынбай қоғамдық орындарда темекі шеккендер болса, оларға қатысты үш түрлі жаза қолданылады. Біріншісі айыппұл түрінде, яғни үш айлық көрсеткіш көлемінде 6807 теңге айыппұл салынады. Егер де бірінші жазадан кейін бұл іс қайталанатын болса, онда бұл көрсеткіш 6 айлық есептік көрсеткішке дейін өседі. Ал үшінші түрі ол мемлекеттік қызметкерлер мен заңды тұлғаларға бағытталады.
Достық үйінде тіл саясатындағы этномәдени бірлестіктер жұмысының түрлері мен әдістері туралы тақырыбында облыстық семинар өтті. Шараны ұйымдастырудағы мақсат мемлекеттік тілді және Қазақстандағы этностардың ана тілдерін дамыту, этностардың мәдениеттерін жақындастыру, ортақ мәдени құндылықтарды жалпы халықтық сананы қалыптастыру. Семинар барысында Дуслық, Татар, Башқұрт, Вайнах, Шешен, Ингуш этномәдени орталықтарының мамандары және Полония, Поляк қоғамы жанындағы жексенбілік мектептің мұғалімдері өз тәжірибелерімен бөлісті. Ал Қарағанды облысының тілдерді оқыту орталығының қызметкерлері тіл саясатындағы этномәдени бірлестіктер жұмысының түрлері мен әдістері туралы айтып берді. Семинарда Қарағанды мемлекеттік университетінің ағылшын тілі және лингводидактика кафедрасының доценті Жанбырбай Қағазбаев жүргізді. Жиын барысында Қарағанды облысы Қазақстан Халық Ассамблеясы хатшылығының жетекшісі Ерлан Құсайын сөз сөйлеп, тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап елімізде жарасымды тіл саясаты жүргізіліп келе жатқанын, соның арқасында еліміздегі этностардың тілдері мен мәдениетін дамуына барлық мүмкіндіктер жасалып отырғанына тоқталды. Мемлекет басшысы Қазақстан Халқы Ассамблеясының 20-ші сессиясында елімізде тәуелсіздік жылдары бірде-бір этнос өз тілін жоғалтпаған. Біз тіпті ең шағын этникалық топтардың мәдениетін сақтап, дамыту үшін барлық мүмкіндіктер жасағанымызды атап өткен болатын. Қазақ жері 100-ге жуық ұлттың басын біріктірді. Сол ұлттарды бір тұтас халыққа айналдыратын тіл, мемлекеттік тіл, қазақ тілі болу керектігін айтқан еді. Қарағанды облыстық күзет басқармасы Абай қаласындағы қарияларды құттықтап қайтты. Қарттар күніне орай қайырымдылық шара ұйымдастырып, көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Сондай-ақ зейнеткерлерге тәттілер табысталды. Қарағандылық тәртіп сақшылары тағы бір ізгілікті іске себепкер болды. Абай қаласында орналасқан әлеуметтік орталықта бүгін үлкен мереке. Зейнеткерлерді құттықтаған мамандандырылған күзет қызметінің мамандары оларға жүрек жарды лебіздерін білдірді. Өткен мейрамдарыңызбен құттықтаймыз. Біздің мемлекеттік күзет қызмет басқармасының атынан, бүкіл жеке құрамның атынан сіздер осы өмірлеріңізде. Қайырымдылық шарасы барысында тәртіп сақшылары зейнеткерлерге арнап концерттік бағдарлама өткізді. Ән айтылып, тәттілер де таратылды. Қазақ халқында қарты бар үйдің қазынасы бар деген асыл сөз бар. Бүгін мамандандырылған күзет қызмет басқармасының 3-ші полиция батальоны ұжымы 1-ші қазан қарттар күні мерекесіне Абай қаласының қарттар үйіне келіп, өз күшімізбен қайырымдылық концертін ұйымдастырып, қарт кісілерге тәттілер табысталды. Зейнеткерлерді назардан тыс қалдырмаған мемлекеттік күзет қызметкерлерімен бірге қарттар күні мен мектеп оқушылары да құттықтады. Біздің ата әжемізді шын жүректен құттықтаймын. Оларға денсаулық, зор байлық және де олар ешқашан ауырмасын. Мерекелік құттықтау естіп, ыстық ықыласқа бөленген қарттардың көңілдері көтеріңкі. Олардың қоғамдағы орындары ерекше екенін ескерген мемлекетке қажет екендерін сезінгендей. Бұны әлеуметтік қарттар мен мүгедектер орталығының мамандары да байқап қалды. Мемлекеттік күзет қызметкерлеріне алғыс айтамыз, өйткені олар жылда осында концерттік бағдарламамен біздің қызмет алушыларға жылда келет. Мемлекеттік бағдарлама соңында тәртіп сақшылары денсаулығына байланысты төсекке танылған қарияларды да құттықтады. Айта кетейік, күзет басқармасының мамандары осы тектес қайырымдылық шараларды жыл сайын ұйымдастырады екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарттарым асыл қазынам. Біріккен ұлттар ұйымының 1990 жылғы белгілеген қарттар күнін әлем халқымен бірге біздің елімізде тойлап келеді. Қазақстан Халқы Ассамблеясы облыстық филиалда қариялар күніне арналған акция ұйымдастырды. Акцияның мақсаты жастарға патриоттық қасиеттерді насихаттау және үлкендерді сыйлау сияқты ұлттық құндылықтарды қалыптастыру. Аталмыш шара өзіне өмір сыйлаған ата-анасын қарттар үйіне тапсырған кейбір жандарға үлгі болмақ. Мерекелік кешті Қарағанды облысы Қазақстан Халқы Ассамблеясы хатшылығының басшысы Ерлан Құсайын құттықтау сөзбен ашып, жас ұрпаққа үлгі болып жүрген қарияларға бақытты өмір тіледі. Шара барысында этномәдени бірлестіктердің төрағалары да өз құттықтауларын жеткізді. Ресми бөлімнен кейін қаламыздың шығармашылық ұжымдары өнер көрсетіп, қариялардың көңілін көтерді. Осынау акцияға аймағымызда қоғамдық бірлестіктердің өкілдері қатысты. Ұлы Отан соғысының ардагерлері, еңбек ардагерлері, этномәдени орталықтардың белсенділері
белсенді қариялары мен қарттарының барлығына сыйлықтар тапсырдық. Оларға арнап мерекелік концерт бердік. Бағалы сыйлықтар тапсырып қана қоймай, оларға деген ықылас көңілімізді сездіріп, оларды сол мереке күні бір ұрпақтың соларға деген қамқорлығының бар екеніне, біздің мемлекетімізде қарттарға деген құрметтің үлкен саясаты жүріп жатқанына көздерін жеткізіп, олардың ризашылығын батасын алдық. Шахарымызға ресейлік салют лауреаты циркі келді. 30-шы қыркүйектен бастау алған қойылымда Росгосцирк ауқымды бағдарламасы ұсынып отыр. Қойылым түрлі қауіпті түріктерге толы. Сондай-ақ үйретілген иттер, барыстар, жыландар мен қолтырауын кішкентай көрермендерді қуанышқа бөледі. Қызыққа толы бағдарламаны алғашқылардың бірі болып, арнамыздың түсірілім тобы да тамашалап қайтты. Бағдарламан шымылдығын әуез дәуінмен мұн бұрала бейбілеген акробат қыз ашты. Әуеде опынай қалықтаған басқа да әуе гимнастар мен акробаттар көрімендерді таң қалдырды. Олар бірнеше метр биіктікке бір жіппен ғана көтеріліп, түрлі трюктар орындады. Бұдан соң циркті негізгі алаңына үйретілген иттер өз өнерлерін көрсетті. Олардың ақылдылығы сүйсіндірмей қоймады. Төрт аяқтылардың қожайының бұйрықтарын бұлжытпай орындағанына кішкентай көрермендер қол соғып отырды. Мұнымен қоса манежге шыққан барыс, жылан және қолтырауында көпшілікті бейжай қалдырмады. Ал сайқы мазақтар болса, кішкентай көрермендерді күлкіге қарық қылды. Шоу барысында кеш қонақтарымен ойын ойнап, көңілдерін көтерді. Бір сөзбен айтқанда, цирк қойылымы балалардың көңілінен шықты. Қолдырау ұнады. Саған ұнады ма цирк? Иә. Саған қайсы көп ұнады? Жылан. Маған жыландар ұнады. Маған жүздегі акробаттар ұнады. Осылайша қала тұрғындары мен қонақтары өнер ұжымының алғашқы тантамаша кешіне куә болып та үлгерді. Жалпы Росгосцирк 1919 жылдан бастап 26 тамызда Ленин театр кәсібін біріктіру туралы халық комиссарлар кеңесінің жарлығына қол қойған кезден бастап бар. Осы құжатқа сәйкес Ресей циркі мемлекеттікке айналды. Әртістер өз жұмыстарында мәдени мұраның феномені ретінде ғасырлық дәстүрлерін сақтауға тырысты. Салют лауреаты мыйды сергітіп, көңілге көрік сыйлауға шақырады. Қарағандылықтар шығармашылығы жымның өнерін 29 қазанға дейін тамашалай алады. Ажырқын Сейсен, Ержан Алипов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды спорт жаналықтарымен қорытындылаймыз. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы сырт айдындардағы ойындар сериясындағы жеңісті шеруін жалғастыруда. 2 қазан күні жерлестеріміз Чехов қаласындағы жергілікті Звезданы 2-4 есебімен дізе бүктірді. Алғашқы периодтың алғашқы секундынан бастап қарағандылықтар шабуылға ұмтылыс жасады. Дегенмен қауіпті жағда ұйымдастырудың реті келмеді. Ал айдын иелері 10-шы минутта сәтті соққы жасап есепте алға шықты. Алайда көп ұзамай қонақтар есепті теңестіріп кетті. Константин Соколов Валерий Поляковтың берген шайбасын нәтижеге жаратты. Алғашқы шайбадан қанаттанған қарағандылықтарды тоқтату Чехов ойыншылары үшін қиынға соқты. Арада 1 минут өтпей жатып Олег Ламако есепте еселеді. Тағы 1 минуттан кейін Исак Валицкий есепті 1-3 жеткізді. Үзіліске ойыншылар осындай есеппен тарқасты. 2-20 минутта қарсыластар бірнеше мәрте шабуыл алмасқандар мен қақпашылар сауатты қорғана білді. Кездесудің 29 минутында айдын иелері қарағандылықтардың қақпасына 2 шайбаны тоғытып, есеп айырмасын қысқартты. 3 кезеңде тартыс шабуылдар мен сауатты қарымта шабуылдарға толы болды. Ойынның соңғы минуттарында звездалықтар қақпашысын 6 ойынға алмастырып, кездесуді овертаймға жеткізуге тырысып бақты. Дегенмен бұл тәсіл де нәтиже бермеді. Сергей Тополь бос қақпаға шайбаны бағыттап, есепті 2-4 дейін жеткізді. Төрешінің соңғы ысқырығы жерлестеріміздің жарқын жеңісін тіркеді. Звезда ЦСКА жүйесіне кіреді. Барлық 3 командада бір ойын үлгісінде өнер көрсетеді. Біз тартысты ойынға дайын болдық. Кездесудің басында өз қақпамызға шайба жіберіп алдық. Артынша 3 шайбамен жауап қаттық. Жақсы ойын болды деп есептеймін. Жігіттер бүгінгі жеңіске әбден лайықты ойын көрсетті. Бүгін қарағандылықтар Қытайға аттанды. Аспанасты елінде 5 қазан күні Сарыарқа Харбин қаласында жергілікті хоккей командасына қарсы айдынға шығады. Жаңабек Наров, Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.
Ардақ тағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізден қосыласамын. Амандықтар кескенше.